Балық шаруашылығын дамыту бағдарламасына сәйкес Қостанай облысы бойынша өсірілген балық көлемі 2030 жылға қарай 10 мың тоннаға дейін жеткізу жоспарлануда. Бұл туралы аталмыш сала қызметкерлерінің кәсіби мерекесінде арналған жиында айтылды. Шара барысында бірқатар үздіктерге төсбелгі табыс етілді. Николай Истомин 10 жылдан астам уақыт бойы балық шаруашылығының инспекторы қызметін атқарған. Зейнетке шыққанына 5 жылдан асса да бұл саладан әлі алыстай қоймаған. Ол осы саланы өркендетуге қосқан үлесі үшін арнайы төсбелгімен марапатталды. Мен белсенді зейнеткер ретінде бәріңізді бүгінгі келіп жеткен кәсіби мерекелеріңізбен құттықтаймын. Денсаулық, қайрат, жігер тілеймін. Балық шаруашылығы дамып, елімізге тек қана берекесін алып келсін. Бұл салада еліміз бойынша барлығы 12 мыңнан астам адам еңбек етеді. Елдің азық-түлік және экологиялық қауіпсіздігін қамтамасыз етуге, оның экспорттық әлеуетін арттыруға үлес қосады. Осыған байланысты мемлекет балық шаруашылығын дамыту мәселелеріне көп көңіл бөліп келеді. 2021 жылы балық саласын дамыту үшін арнайы бағдарлама қолданылды. Ол халықтың балық өнімдерін өндірумен байланысты. 2022 жылы осы бағдарлама барысында 167 тонна балық өсірілді. Бұл жоспарлы көрсеткіштің 180%-ын құрайды. Қазір облыста 800-ден астам өзен көлдерде ауысы шаруаны ширату үшін барлық қажетті жағдайлар жасалған. Соңғы 2 жылда осындай типтегі 40-тан астам тауарлық фермалар пайда болды. Олардың негізгі міндеті сату және өңдеу үшін балық өсіру. Рашите поздравить вас с нашим профессиональным праздником. Құрметті қызметкерлер, ардагерлер және кәсіпкерлер, сіздерді бүгінгі кәсіби мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге төзімділік, шыдамдылық, таусылмас күш тілеймін. Алда әлі талай жетістіктерге жетеміз деген сенімдемін. Қазір облыста 4 ірі балық шаруашылығы фермасы жұмыс істейді. Болашақта олардың санын бірнеше есе көбейту жоспарлануда. Күлім Қажымқызы, Диас Бисенов, Қостанай телеарнасы.